Қазақ жерінің қай жерін алсақ та, қай өңірін алсақ та, тарихқа, шежіреге толы. Біздің Арал ауданының өңірі де сондай мекен. Бұл жерде сонау ежелгі мыс, бор, темір, неолит дәуірлерінде ежелгі адамдар қоныстанып тіршілік еткен. Соның бір дәлелі біздің ауданымыздың көлемінде ежелгі ата-бабалар қоныстанған 26 археологиялық орынның табылуы. Оның үстіне 2001 жылы қайтқан теңіз табанынан кердері 1, кердері 2 қалашықтарының орнының табылуы. Археологтар зерттей келе бұл жерде үлкен бір замандарда өркениеттің болғанын дәлелдеп отыр. Аралдан шығысқа қарай 140 км жүрсеңіз, Құлжымырғызға деген төбе бар. Міне осы төбенің басында 1710 жылы 10 шілдесі күні жоңғарларға қарсы күресудің алғашқы құрылтайы өткен. Оған Төле би, Қазыбек би, Әбілқайыр хан, Бөгенбай батыр, Сартай батырлар және де басқа сол кездегі қазақтың игі марқасқалары қатысқан. Сөйтіп алғашқы пәтуа жасалған. Қазақ хандығы мен бірге біздің Арал өңірінде Ресейдің боданында 250 жыл болды. Біз кезінде әне бір жылдары осы боданда болған 250 жылдықта бөркімізді аспанға лақтырып тойладық та. Сонда бодандық деген не, тәуелсіздік деген не айыра алмағанымыз ғой. Боданда жылдарында патша үкіметі қазақ жерін отарлап түрлі бекіністер сала бастады. Соның бір куәсі Райым бекінісі Арал өңіріндегі. 1747-48 жылдары Орыс география қоғамының тапсырмасымен штабс капитан Бутаков осы жерге келіп Райым бекінісін салды. Арал теңізін зерттеп картасын жасады. Осы экспедицияның құрамында Украинаның ұлы ақыны Кобзара Тарас Григорьевич Шевченко айдауда болды. Тарас осы жерде болған уақытысында көптеген өлеңдерін, суреттерін салған. Украинаның дарынды суретшісі Потапенко Қосарал деген үлкен картинасын салған. Бұл картина қазір аудандық музейде сақтаулы тұр. Орыстың отарлау саясатына қарсы Жанғожа батыр бастаған, Ақтан батыр бастаған халық көтерілісі шыққан. Бұл туралы Зейнолла Шүкіровтің, Әбсаттар Оспановтың Жанғожа атты романдары бар, осында кең айтылған. Аралда Совет үкіметі 1919 жылдың 1 мамырында орнады. Теміржол вокзалының алдындағы алаңда осы күні бүкіл Арал халық жиналып үлкен митинг өткізген Совет үкіметінің орнауына арнап. Осы митингіден куә ретінде қалған жалғыз сурет қазір аудандық музейде тұр. Жас Совет үкіметін тап жауларынан қорғау үшін сол кезде Аралда ВЧК құрылған. Мұның бастығы майор Зиранов деген кісі болған. Міне осы кісілерді көп ұзамай ақ гвардияшылар бір түнде 6 қызыл әскермен бірге өлтіріп кеткен. Сол Зирановтың денесі қазір осы вокзалдың алдындағы қуғын сүргін ескерткішінің астында жатыр. Бұл ақ гвардияшылар бұнымен тоқтамай елді талай соғыс жүргізді. Осының бір дәлелі Атаман Дутов бастаған ақ гвардияшылар осы Арал төңірегіне келді. Атаман Дутовтың әскерін Аралда 1919 жылдың 1 сәуірінде талқандап бетін қайтарды. Бұл тарихта Арал доғасы деген атпен қалды. Бұл жайлы аудандық музейде үлкен панорама бар. Сондай-ақ осы тақырыпта жерлес заңғар жазушымыз, жерлесіміз Әбдіжәміл Нұрпейісов «Қан мен тер» романында, сондай-ақ Елемес Тойбазаровтың Аралдағы айқас романдарында кеңінен айтылған. Пролетариаттың ұлы көсемі Владимир Ленин Еділ бойындағы аштыққа ұшыраған халыққа көмек көрсету үшін Арал балықшыларына хат жолдаған 1921 жылдың 7 октябрінде. Бұл әйгілі хатқа биыл 100 жыл толып отыр. Арал балықшылар қыстың көзі қырауда жанқиярлықпен еңбек етіп, 2,5 айдың ішінде
14 вагон балық жөнелткен. Төлеген Медетбаев 1921 жылдың 25 декабрінде осы 14 вагон балықты жөнелту жөнінде телеграмма жолдаған. Енді осы жерде кейбір зиялы қауым өкілдерінің аузынан осы балықты 14 вагон балықты 24 сағатта жөнелтті деген сөздер шығады. Тіпті бір кездері ауданда шыққан анықтамалық алманақта да осылай көрсетілген. Ол олма. Қазақтың заңғар жазушысы Ғабит Мүсірепов осы тақырыпта 24 сағатта деген әйгілі очеркін жариялаған. Шамасы ол кісіге сол кезде біреулер осылай 24 сағатта балық жөнелтті деген ақпар берген болу керек. Ал өзіміз ойлап көрейікші. Ол кезде қазіргідей КАМАЗ жоқ, үлкен техника жоқ. Ат шанамен, түйе шанамен, қамбашқа, анау бөгеннен, Қаратереңнен, Аманөткелден, Жамбылдан, Райым колхозынан тасып 14 вагонды бір 24 сағаттың астында жіберу мүмкін ба? Мінекей осы не жаңсақ сияқты. Сондай-ақ Төлеген Медетбаев қай жерден жіберді бұл телеграмманы? Көне көздердің айтуына қарағанда, және ол дәлелді болу керек. Сол кездегі Төлеген Медетбаев отырған аудандық Сәбдеп үйі қазіргі Арал Стамет емханасының қасында жалғастырған үй екен. Мүмкін Төлеген Медетбаев телеграммасын осы үйден де жіберуі мүмкін. Менің ойымша, осы мынау 100 жылдыққа байланысты әйгілі хаттың осы үйге алғашқы Сәбдеп үйі дейме, я басқа дейме, соған мемориалдық тақта орнатса құбағып болар еді. Ауданымызда 21 архитектуралық ескерткіш бар. Бұлардың барлығына қарап отырсақ, Аралдың арғы бергі тарихынан сыр шертеді. Солардың ішіндегі ең маңыздысы және бірегейі республикалық маңыздағы Бегімана ескерткіші. Енді осы ескерткіштің қорғау тақтасында 9-11 ғасыр деп жазылған. Менің ойымша осы қате жазылған деп ойлаймын. Негізінде бұл 12 ғасыр болуы арада емес, берде емес. Олай дейтін себебім, Бегімананың жолдасы, яғни күйеуі Санжархан, селжұқтардың қаны. Санжархан 1153 жылы қайтыс болған. Бұл барлық тарихшылар дәлелденген, барлық тарихи кітаптарда бар. Олай болса, Бегімана Санжарханнан бірнеше ғасыр бұрын өмір сүруі мүмкін емес қой. Бұл негізінде тарихта селжұқтар, оғыздардың үлкен бір бұтағы селжұқтар 9-11 ғасырларда өмір сүрді деп айтылып келеді. Бәлкім ескерткішке де осы мағынамен жазылып кетуі мүмкін. Ал сол селжұқтардың астанасы болған, орталығы болған қала қазір Қазалы ауданының бұрынғы өркендеу совхозының жанында Жанкент деген қала. Қазір археологтар осы қаланы зерттеп жатыр. Биыл тәуелсіздігімізге 30 жыл. 50 жылда ел жаңа демекші, осы 30 жылда елімізбен бірге біздің Аралда, Арал ауданы, Арал өңірінде үлкен өзгерістер, жаңалықтар болды. Ең алдымен елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2005 жылы ғасыр жобасы деп аталатын әйгілі Көкарал бөгеті салынып, кіші теңіз сақтап қалдық. Қазір ел осы теңіздің игілігін көріп отыр. Аудан тарихи деректерде 1926 жылы аудан болып құрылды дейді. Ал қала 1938 жылы 24 наурызда қала мәртебесін алған. Қазір 80 мыңның үстінде халық бар, оның ішінде 40 мыңдайы қалада. Бүгінде ел еңсесін көтеріп, әлеуметтік жағдай жақсарған. Осының бәрі айналып келгенде біздің тәуелсіздігіміздің арқасы. Осы тәуелсіздіктің алдағы келе жатқан 30 жылдық мерекесімен баршаңызды құттықтай отырып, бірлігі мол, берекелі ел болайық демекпін.